ел бағу? Жоқ, елге бағым жоқ. Бағусыз дертке ұшыраған кісі бақпаса, не албыртқан, көңілі басылмаған жастар бағамын демесе, бізді Құдай сақтасын. Сәлем, бұл Абайдың бірінші сөзі. Оқымасаңыз міндетті түрде оқуға уақыт табыңыз. Көңілі басылмаған жастардың жап-жаңа жобасына қош келдіңіздер. Дайын болсаңыздар, көшпенділер әлеміне саяхатымызды бастаймыз. Наурыз түрік халықтарында жылдың басы болып саналады. Ал бүкіл әлем жаңа жылды желтоқсан айының соңында тойлайды. Егер біз сонда есеп барлық ежелгі халықтарда болған десек, қалай қарайсыз? Менің ойымша, наурыз айы түркі тілдес халықтарында тойланған. Бүкіл әлем деп ойламаймын. Ондайды білмеппін. Жоқ, білмеймін. Жоқ, білмедім. Бүкіл әлем бойынша білмеймін. Алаш ұлт-азаттық қозғалысының көшбасшысы Әлихан Бөкейхан Қазақ газетінде Вавилон халқының жаңа жылы жазғы тұрғы күн мен түн теңелетінен басталушы еді. Бұл күнді парсы тілінде наурыз дейді, жаңа жылдың басы дейді. Жаңа жылда халық қуанып, бір-біріне гүл, жұмыртқа сыйлаушы еді. Мысадан бері еврей жаңа жылы марттан басталды. Римде жаңа жыл март еді. Біздің қазақ жаңа жылы мартта болғаны адасқан емес. Жаңа жыл мартта болса, күн мен түн тең болғаннан бастау керек. Ескі стилде бұл күн 9 март болады. Деп ескі юлиан күнтізбесі бойынша жаңа жылдың бірінші күні 9 наурызға, ал Григориан күнтізбесінде 22 наурызға сәйкес келгенін және екі күнтізбе арасындағы 13 күндік айырмашылықты талдап жазған. Ал өзге бір мәлімет көздерінде ертеде парсы патшалары наурыз айында тағына бір күн өзінің жақсы көретін құлдарын, кедейлерді отырғызған екен. Яғни теңдік күні деген осыдан шықса керек. Ең ежелгі Рим күнтізбесінде жаңа жыл наурыз айынан басталған. Бұл қазіргі біз қолданып жүрген Григориан күнтізбесінің қалыптасуына негіз болды. Сонымен бірге Григориан күнтізбесінде ай атаулары тіпті еш өзгеріссіз қалған. Ежелгі Рим күнтізбесі бойынша септем 7, яғни септембр 7, окто 8, ал октобр 8, новем 9, яғни новембр 9, сонымен қатар десем 10, десембр 10 деген мағынаны білдіреді. Сәйкесінше желтоқсан 10 ай болса, демек наурыз 1 ай болып есептеледі. Ары қарай бізде жалған жарнама. Ауыспаңыз. Сезімді жеткіз алмай сөзбен, сөздеріңді ұқтырасың көзбен. Маған жұмбақсың, сол үшін қымбатсың. Мәсі, дәрет алғанда мәсіқ тарту сөзінен шыққан. Ауылдағы ата-әжелерден сұраңыз. Барлығымыз жаңа жылдың көркі шырша екендігін білеміз. Ал бірақ шыршаны безендіру дәстүрінің бастауы біздің ата-бабаларымыз ғұндармен байланысты екендігін біле бермейміз. Осы турасында белгілі түрік археологы, Стамбул университетінің құрметті докторы Муаззес Илмиетчик былай деп жазады. Христиан әлемі шыршаны безендіру дәстүрін өздеріне жатқызады. Ал шын мәнінде олар негізінен түріктердің арғы бабаларына қарыздар екендігін ұмытпау керек. Көне түркі тайпалары шыршаны өмір ағашымен байланыстырған. Шыршаны безендіру үшін орталық Азияда ғана өсетін ақ шырша таңдалған. 22 желтоқсан түнін көне түріктер жаңару күні деп атаған. Шыршаны безендіру дәстүрі Еуропаға кезінде Волгадан Рейнге дейінгі аймақта алып мемлекет құрған түркі тілдес көшпелі тайпалар ғұндардан келген. Рождество мерекесі неге 25 желтоқсанда аталып өтіледі? Ежелгі көшпелілер жанның қайта тірілуі үшін 3 күн уақыт қажет деп есептеген. Бұл дәстүр қазақтарда әлі де кездеседі, бірақ уақыт өте келе түпкі мағынасы сақталмаған. Адам өмірден өткеннен кейін қазақтар неге марқұмның денесін 3 күнге дейін жер қойнына тапсырмаған деген сауалнама жүргізіп көрейік. Бір себебі сонау алыстан келетін қонақтарды күтіп Сол екінші, үшінші күні жерлеген. Өйткені алыстағы ағайындарын күткен 3 күн. Бұрын көлік болмаған, туысқандар жан-жақтан жеткенше біраз уақыт керек болған, олар қоштасуға уақыт беру үшін солай сақтауға тырысқан. Кейбір жағдайлар болады, адам мынандай
клинический смерть дейді ғой. Мысалы кейбір адамдар, мен өмірде өз әкемде болған, осы күнге дейін өкінем, 93 жылы қайтқан кезде ол кісі денесі ешқандай солғанда жоқ та, бір ұйқыда жатқан сияқты болып кетті да, и ана көрге жерге беріп атқан кезде ол кісі мойны былай сылқ етіп бос болды да, сондықтан мен де осы әлімге дейін өкінем, сондай жағдай болуы мүмкін. Айтып өткеніміздей 22 желтоқсан жылдың ең қысқа күні, яғни күннің қысқа тоқырауы. Ерлан Қожабаевтың көрсетуінше, ежелгі көшпелілердің түсінігінше жанның қайта тірілуіне 3 күн қажет деп есептелген. Осы қисын бойынша 22 желтоқсан күні жарықтың өліп, 3 тәуліктен кейін 25 желтоқсанда нұр сәуле қайта туады. Осыдан қайта туылу, яғни Рождество сөзі де шыққан. Өкінішке орай, қазіргі батыс басылымдары бұл күнді басқаша түсіндіруде. Сонымен бірге, осы тұста әлі де 25 желтоқсанда түркі халықтарының ішінде башқұрт, татар және тағы басқалары Нартуған мерекесін атайды. Бұл мереке от культімен байланысты. Нартуған сөзіндегі нар сөзі от, жалын дегенді білдіреді. Қазақ халқында Наурыз мерекесінің алатын орнына келетін болсақ, Алаш зиялысы Міржақып Дулатұлы қазақта 3 қана мереке бар деген. Бірі Құрбан айт, екіншісі Ораза айт, үшіншісі Наурыз. Құлақтан кіріп бойдалар. Кезекте музыкалық үзіліс. Әні Мисси Эллиот, сөзі Шахаризад Сейдахмет. Мақпалдан гүлмізін, тез орал жылығызын, сымбаттың сырлысын мен ойлап жүрмісін. Ал сезімді бақытымсың, асылы жан жақытымсың, қадіріңді білгенім, қасиетті сүйгенім. Әппағым, мақпалым, өмірлік мақтаным, бұрымың шаштарым, құйылған тастарым. Елім АФМ. Қазіргі таңда Наурыз мерекесін көбісі діни мереке деп шатастырады. Ал негізінде Наурыз діни мереке емес. Бірақ бүгінгі дәстүріміздегі бұл мерекенің тойлануының ислам дініне деген ешқандай қарама-қайшылығы жоқ екендігі дүйім жұртқа белгілі жайт. Наурыз мерекесіне діни сипат беру кеңестік кезеңнің ықпалынан туындаған пікір. Себебі 1926 жылдан бастап Қазақстанда талай жылдар бойы Наурыз мерекесі діни мереке деп саналып, тыйым салынғаны белгілі. Сонда да қаншама қиын қыстау жылдардың тегеурінен аман есен шыққан қазақ халқы аталған мерекені ұмытқан жоқ. 1988 жылы КСР-ның мәдениет министрі Өзбекәлі Жәнібеков Наурыз мерекесін қайтару мақсатында Геннадий Колбинге кіріп, Наурыздың дінге ешқандай қатысы жоқтығын, оның халықтық мереке екенін дәлелдермен айтып жеткізеді. Әрі қарай бұл істі Мұхтар Шаханов атамыз жалғастырып хат жазады. Хат мәтінінде Геннадий Васильевич, желтоқсан оқиғалары екі ел арасында жік қалдырды. Қазақтар сізге жек көрінішпен қарайды. Егер сіз Наурыз мейрамын жандандыруға көмектесетін болсаңыз, онда барлық қазақтар сізге басқа көзқараспен қарайтын болады делінген. Сонда Геннадий Колбин Михаил Горбачевты көндіруге уәде берді. Алаштың айбарлы азаматтарының арқасында сол жылдан бастап қазақ халқы Наурыз мейрамымен қайта қауышты. 2009 жылы Наурыз мейрамы ЮНЕСКО-ның адамзаттың материалдық емес мәдени мұрат тізіміне енгізілді. Ал 2010 жылдың 10 мамырынан бастап Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясының қарарына сәйкес 21 наурыз халықаралық Наурыз күні болып адамзаттық мереке ретінде аталып келеді. Аңғарсаңыздар, наурыз айынан бастап Қазақстанда ауа райы жылынып, айтарлықтай қатты аяздар болмайды. Міне, осы кезең көшпелілер үшін қауіп-қатерден аман шығып, көктемнің басталғандығының көрінісі. Бұл туралы Міржақып Дулатұлы өзінің «Қош келдің Наурыз» атты мақаласында былай деп жазады. Қыстың өтуіне, жаздың жетуіне қазақтан артық тілектес, қазақтан артық қуанатын ел жоқ деуге сияды. Болмашы боранға, жауын шашынға, топтанған бұлтқа, ауысқан желге, керек десе жаңа айдың қалай туғанына шейін қазақтың зормағына беруі әшейін еріккеннен тапқан ермек емес, қыстың ауыр ежеңді өтуінен тіршілігі өзгеретін, жеңіл болса құт, ауыр болса жұт болатындығын байқаған тәжірибеден шыққан нәрсе. Жұттың болуы қысты күні жердің бетін мұз басуымен байланысты. Себебі көшпелілер үшін бұл ең қауіпті кезең болып саналады. Көшпелілер жер бетін мұз басса, 4 түлік мал өзіне азық таба алмай қырғынға ұшырайды деп есептеген. Аталмыш кезең күн жылынып, күннің көзі толықтай шыққан сәттен бастап аяқталады. Күннің сәулесі жерге түскен шақтан бастап
көшпелілер қыстан аман есен шыққандарына қуанған. Күн көру, күн көріс деген ұғымдар осыдан шықса керек. Сол үшін де бабаларымыз бірінші байлық денсаулық, екінші байлық ақ жаулық, үшінші байлық бес саулық деп бекер айтпаған. Қазақстанның батыс өңірінің тұрғындары наурызды 14 наурыздан көрісу салтымен бастайды. Бұл дәстүрдің әсіресе осы өлкеде сақталып қалуының өзіндік себептері бар. Қыста мал тебіндеп өзінің азығын таба алатын мүмкіндігі бар. Сол себепті батыс өңірінің көшпелілері қар аз түсетін аймақтарға барып жайғасып, бір-бірінен алыс қоныстанған. Қыстың қатал суығының әсерінен көрісе алмаған ағайындар қыстан аман есен шыққанына қуанып, бір-біріне деген өкпе реніштерін ұмытып, қал жағдайларын сұрасып, құшақтап көрісетін болған. Осылайша адамдар жаңа жылды туыстық байланысын нығайтудан бастаған. Бұл дегеніміз қазақ халқының діліндегі үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетудің жарқын мысалы десек болады. Соңғы жылдары көрісу күні мерекесі республика көлемінде тойлана бастады. Көктемнің келуімен көш басталады. Көш бұл қарапайым ғана оқиға емес, көшпелілер өмірінің тұтас бір философиясы. Венгерлік зерттеуші Армини Ван Бери өзінің кітабында қазақ әйелінің неліктен халқының көшпелі өмір салтын ұстанатыны туралы айтқан мәліметін береді. Біз сіздер сияқты еріншек емеспіз. Бір орнымызда күні бойы отыра бере алмаймыз. Адам үнемі қозғалу керек. Өйткені өзіңіз ойланып көріңізші. Күн, ай, жұлдыздар, су, жануарлар, құстар, балықтар барлығы үнемі қозғалыста. Тек жер мен жансыздар, яғни өлгендер ғана бір орында қала береді. Көшпелілер үшін көш ұғымының маңызы өте зор. Демек, нағыз көшпелі адам тал бесіктен жер бесікке дейін қозғалыста болады. Көш бұл жаңаша өмір басталатын бір орыннан екінші орынға жай ғана қоныс тебу емес. Көш процесі бұл көшпелілердің тұтастай бір тіршілігін білдіреді. Қазіргі қолданыстағы көшбасшы сөзінің бастауы көшпен байланысты екендігін көбіміз біле бермейміз. Ертеде көшбасшы деп көші-қон процесін басқару үшін арнайы сайланған беделді адамды атаған. Біз бейнеде не суреттелген деген сауалнама жүргіздік. Иә, бұл суретте мен көріп тұрмын, баяғыда біздің ата-бабамыз керуенмен көшіп өмір сүрген. Керуен деуге болады, керуен. Көшіп қонып жүретін болған ғой. Бұл сол көшіп келе жатқан керуен. Бұл ата-бабамыздың керуендегі көшпенді сәті. Көшпелі керуен. Керуен. Бұл қазақтың баяғы ақырын әдемі салты, санасы, көші. Патша билігінің үстемдігі орнағаннан кейін қазақ халқының құндылықтарының атаулары өзгерістерге ұшырады. Сіз қазіргі таңда біздің ата-бабаларымыздың ұстанған көшпелі өмір салтын қандай атаумен байланыстырасыз? Бәлкім бұл сөз керуен болса керек. Уақыт өте келе көш ұғымы керуен сөзімен алмастырылды. Ал негізінде керуен деп біздің бабаларымыз сауда-саттық жолын атаған. Бұл екі ұғымның арасында айтарлықтай байланыс жоқ. Былай қарасақ, бұл тіпті материалдық жағын бағалап, көшпелі өмір салтының құндылықтарына қарама-қайшылық танытып тұрғандай. Ал көшпелілердің басты құндылығы неде еді? Қазіргі таңда ата-бабаларымыз көк аспанға табынған деген қате пікірлер айтылып жүр. Ал шын мәнінде осындай кем білімді игере отырып, бұлар тап-тауырын ой пікірде болды деп мүлде айта алмаймыз. Қазақтарда көк бөрі, көк күмбез, көк мөлдір секілді тіркестер көп. Бірақ бұлар көк түсімен байланыспайды. Мұндағы көк сөзінің мәні неде? Көк ұғымы халық ішінде қасиетті, киелі деген мағынада қолданыс тапқан. Көк мөлдір тіршілік дарытатын мұнтаздай қасиетті бұлақ суы деген мағынаны білдіреді. Көк бөрі біздің тотемдік жануарымыз, оның сипаты еркіндік сүйгіш, қайсар әрі өте шыдамды. Ал көк күмбез киелі жерді білдіреді. Жалпы айтқанда, көк сөзі ағылшынша saint сөзі іспетті. Ал тәңір сөзінің мағынасы қандай? Тәңір сөзі таң және іңір деген екі сөзден құралған. Махмұд Қашғаридің сөздігіне сәйкес, таң сөзі жарық, ал іңір қараңғылықты білдіреді. Яғни ежелде таңды атырушы, жарық беруші, жақсылық пен жамандықты, жарық пен түнекті теңгеруші құдіретті тәңір деп атаған. Сонымен көк тәңір киелі жаратушы деген мағынаны білдіреді. Сондықтан біздің ата-бабаларымыз аспанға табынған деп айта алмаймыз.
уақыт өте келе көшпелілердің құндылықтары мен ислам дінінің құндылықтары бір-бірімен сәйкес келіп, ислам діні біздің ұлы даламызға бейбіт түрде, ізгілік пен мейірімділік негізінде таралды.